алматыда эпид ахуал нашарлай түсті өткен тәулікте 2000-нан аса адамнан коронавирус инфекциясы анықталды қазір мегаполистегі стационарларда 1430 науқасын жүз қарсы ем қабылдап жатыр оның жүз елуі бала қалада жаппай вакциналау қарқынды жүргізіліп жатыр бір күнде 3000 мыңға жуық тұрғын ковидке қарсы екпенің екі компонентін салдырған бүгінге дейін pfiйзeр вакцинасымен 40 мың адам егілді оның ішінде жүкті келіншектер бала емізетін аналар мен жас өспірімдер бар ал 132 екі мыңға жуық тұрғын ревакцинациялаудан өтті дәрігерлер дене қызуы көтеріліп өзін жайсыз сезінгендерге үйде ем жасамауға кеңес беріп отыр басында екі үш күн сондай симптоматика болады пациенттер вирусқа қарсы дәрі дәрмектер антибиотиктар ішіп бастайды бірақ бізге белгілі коронавирустық инфекцияның өзінің протокол бойынша емі бар коронавирустық инфекциямен тек дәрігердің тағайындауы бойынша ем қабылдау керек